Құрметті оқушылар, бүгінгі сабақты текстумен сенемін әдісімен қорытындыласақ, маған тақтаға келеді қамбар ерік. Қамбар ерікке өткен бөлімде, осы бөлімде өткен ережелер бойынша бірегі жұмыс жасатуға тура келіп тұр. Ерік қазір сіз мұқият тыңдайсыз, оқушылардың берген мысалдар арқылы мына жерге жазылған ережені табуыңыз керек. Сәл мына жерге жазылып. Мұқият боламыз. Қате мысал бермеуге тырысамыз, себебі тақырып тұрған оқушыны шатастырып алуымыз мүмкін. Осыған мысал келтірейікші кәні. Бағалы тұр, тағы, тез-тез. Келген. Келген, сіздің жауап мысалыңыз қате. Мысалыңыз қате. Көре келді, айтпай отыр десек. Тағы қандай мысал келтіреміз? Сіз де қате, сіз де қате. Сіз мүлде қате кетіп отырсыз. Мұна ереженің жұрнақтары арқылы мысал келтірейік, сол жұрнақтарды айырылса, қай ереженің келгенін тапсыз? Айтқалы, одан басқа, сән түрлендіріп. Айтпайтын. Сізге тағы да қате. Жақтады, айтпа, итін. Атын, етін, итін, ол басқа ереженің. Қашты? Шатпай. Жалым түсінтірсіз ба? Келіп, я. Келіп. Кетіп. Барып. Қате мысал, ол жұрнақ оның емес. Айтып. Дауысын шығарып берейін. Ақылыз, қандай мысал айтасың? Ереженің табуына қандай көмек бересің? Көргем, қандай мысалға көмек бересің? Я, аңызға қараңыз, сізге жасалған ереже көсімше. Енді осы көсімше екен қалай білдіңіз берген мысалдардан? Қалай білдіңіз? Я, мысалдарға жалғанған жұрнақтар осы көсімшенің жұрнақтары болды, я? Көсімшенің жұрнақтарын айтамыз ба? Барғалы, көргелі, айтып, естіп деген кезде жұрнақтар қандай еді? Қалы келі, сол сөз А, Е, И, ал қағда. Жағырыңыз, тағы мысал келтіріп. Ал, құрметті оқушылар, мынаған мысал келтірейікші. Я, молда болады. Тағы. Осы ережеге тек қана етсізден бардым. Басады, ал. Мен бардым, тағы. Енді бір сөзді бейдім. Мен ағылы сөзді біріне тауып. Жіберді, я. Енді сіздерге өңіз. Тура енді ұстап, мысал келтірсеңіздер. Алдындағысын қоссаңыздар, ол бірден белгілі болады. Келдің, я, тағы. Тағы мысал келтіруге болады. Айтты. Я, айтты болады тағы. Тағы қандай мысал келтіруге болады? Бұл ережелер көп қой. Зат есімдерді пайдаландықтан мысал келтіруге болады, я? Ақыл, спортшы, Мирлан, математик деген сияқты. Біржан, әдебиетші, Аяғыл, тарихшы. Сізге ойыңызға дегенді? Артыңызға қараңыз, өзіңіздің жауабыңыздың дұрыс екеніне көз жеткіздіңіз. Қайдан білдіңіз оны? Сен келдің, демек берілген мысалдарда тектік жалғауы жалғанған болып тұр.
Al жарайсыз. Siz demek bizning o'tgan bölümde o'tgan jikti jalg'onmen o'zi bölümde o'tgan qo'shimcha yetisini erishtirib ko'rsatganman. Yaxshi tavsiya edensiz. Bir necha misollar orqali siz uni taba oldingiz.